Шымкентте әйелін өлтірген прокуратура қызметкері 11 жылға бас бостандығынан айырылды. 41 жастағы азамат 3 жыл отасқан әйелін биыл мамыр айында көптің көзінше пышақтап тастаған еді. Экс-әріптесіне айып таққан прокурор әу баста 15 жыл сұраған. Ал қайғылы оқиғаға сотталған азаматтың әйелін үнемі қызғанатыны себеп болыпты. Мамыр айында әйелінің жұмыс орны университетке гүл шоқтарымен келсе де жұбайымен әңгімесі жараспай, көптің көзінше кезекті мәрте жанжалдасып қалған. Ашуға булыққан Түркістан прокуратурасының бұрынғы көмекшісі қалтасынан пышақ алып, зайыбына бірнеше рет тығып алыпты. Марқұмның артында үш баласы қалды. Соттың айтуынша экс-прокурордың өзіне өкінгені сондай, тергеу кезінде ол өзіне бірнеше мәрте қолда салмақ болыпты. Тергеу изоляторында алғашқы кезде өзін өлтірмекші деп болған екен. Өзінің сөзінше марқұм әйелмен сотталушының бұл екінші некесі. Сондықтан сотталушы жұбайын үнемі қызғанып жүрген. Кезекте ұрыс кезінде әйеліне 5 мәрте пышақ сұққан. Өкпесімен жүрегіне тиген жарақаттан жәбірленушісі сол жерде өлген. Өзі бұрынғы заң қызметкері болған соң кінәсін бірден мойындап тергеуге көмектесті.